Ақтөбеде участке жедел профилактикалық іс-шарасы өтуде мақсаты халық арасында ішкі істер органдарының имиджі мен беделін арттыру, азаматтармен сенімді тығыз қарым-қатынас орнатыру, сондай-ақ қызмет көрсетілетін әкімшілік учаскелерде құқық бұзушылықтардың алдын алу, анықтау және жолын кесу болып табылады. Отбасы, тұрмыстық және рецидивті құқық бұзушылықтар жасауға, спирттік ішімдіктер және есірткі құралдарды теріс пайдалануға бейім адамдарға ерекше назар аудара отырып, ішкі істер органдарының профилактикалық пробациялық және тізімдік есептерінде тұрған адамдардың барлығын тұрғылықты жері бойынша тексеру болып табылады. Біздің әкімшілік аумақ бірінші, екінші, үшінші, төртінші мөлтек ауданы Нұрсейтей ауданы болып келеді. Және де Қызылжар 1, 2, 3, Рауан, Шығыс. Біздің әкімшілік аумақта общий население 85 мың халық тұрады. Қазіргі таңда оперативный право мероприятие участок өтіп жатыр. Оған біздің участок пунктінде 6 қызметкер жұмыс жасайды. Барлығымыз күнделікті негізі көп. Былай қарағанда кешке таман сағат басынан халық үйінде боласын, біз сағат 6-тан бастап, сағат 10-ға дейін ОПМ участок өтіп отыр. Бұл профилактикалық шарада алдын алу іс-шарасы ОПМ, да? Участок деп аталады. Қандай мақсатта, не істейсіздер сонда? Үйлерді араласыздар ма? Каждый үйді аралып, біздерде кім тұратынын, ояқта пропискасы бар ма жоқ па, және де росте жүрген адамдар, қылмыстан тығылып жүрген азаматтар бар ма жоқ па, соның бәрін анықтау үшін қандай да халықпен тіке жұмыс жасауға, олармен сөйлесуге қандай ол бізге моменттер былай болады. Негізі кей халықтар жүзекке звондауды ондайды білмей қалады. Сол себептен каждый үйге кіріп, олармен өзімізді таныстырып, визитімізді ұстап кетеміз, қандай өзіміз визитімізді ұстаймыз, номер телефон, қайға хабарласуға болады, және де қандай проблемалар бар, соның бәрін сұрап сөйлесеміз. Қоғамдық тыныштықты бұзу, үйіне бөгде адамдарды жинап алып, ішімдік ішу, кейін мас болып қоғамға қауіп төндіру, мұның бәрі учаске алдын алу іс-шарасы барысында анықталған жайттар. Мәселен, мына ер адам 60-тыда алқымдамаған, жасы 58-де, жұмысы жоқ, отбасы да жоқ, үйінде күнде жиын той, жүрегім ауырады деп сылтауратып отыр. Полицейлер оған дереу емханаға есепке тұрып, денсаулығын қолға алуды ұсынды. Алкогольден бас тартып, үйге жиын жасауды доғаруды да ескертті. Учаске алдын алу шарасының мақсаты тұрғындарды шошту емес, керісінше тәртіп сақшысына деген сенім ұялату. Шара аясында полицейлер пәтерді жалдап отырғандармен де әңгімелеспек. Негізі біздер қазір ең бірінші бау-бақша ұжымдарын өтіп жатып, бізге бау-бақша, алмас, сосын жаңа жол, соларын толық өтіп шықтық қазір. И где-то общий санаған кезде 2 микрорайонда бітіріп тұрып қазір. Осы күнге дейін 2 микрорайон бітіріп, сосын бау-бақша ұжымдарын бітіріп. Қандай байқадыңыз ба? Құқық бұзушылық болғанда? Құқық бұзушылық болғанда жаңа бізде дух мешітіне өтіп жатыр, 2 айлық не. Сол бау-бақша азаматтарына айтып түсіндірдік, что есік алдын таза ұстау, ол деген 505-ші бапқа әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексін түсіндіріп, және де оларға біразына ескерту салып бердік. Әзір түсіндіру жұмыстарымен ескертулер жасап жатырсыздар ба? Абылай, қандай да бір нелер анықталды ма? Құқықбұзушылық қылмыс деген сияқты. Ондай пока әзірғанша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Балалардың қауіпсіздігі қашанда басты назарда, себебі басты байлығымыз да бала. Оқу жылы басталғалы тәртіп сақшылары үшін жұмыс қызды десе болады. Мектеп оқушыларының үйге аман есен жетуі, жолдан дұрыс өтуі, ештеңеге ұрынбауы. Мұның барлығын түсіндіру мақсатында мектептерде кездесулер өткізіліп жатыр. Жалға беру пәтерге біз деген сол пәтерге кіріп, кім тұрватқанын, қай уақытта мастап тұрватқан акция советтетіп, налогуға біз деген жолдаймыз оғанша. Және де бізде 492-ші бап пен 493-ші бап бар. 492-ші бапта көрсетілген әрбір азамат қай мекенжайда тұрып жатыр, сол мекенжайда тіркеуде тұру керек. Және де ол 493-ші бапта айтылған жаңағы
үйдің иесі әбзет порядке оны тіркеу керек, оны тіркемеген жағдайда ол сол 393 бапқа тартылады. Қайда барып тіркейді? Халықтық сенім көрсетеді. Ол айтады. Цонға барады, мысалы сол жаққа барып тіркеледі. Бізде ең бірінші айтатын, ата-аналар мектепке жеткізген кезде балалар бізде мысалы лекциялар өткізіліп жатыр. Негізі қазір біздің аумақта үш мектеп орналасқан, ол жақта лекциялар жүргізіліп жатыр. Мына пешеход бойынша айтамыз постоянно, потому что деген таң атпай барлығы асуда. Сол үшін балдарға негізі кішкентай бала болса, оны да біз айтып барады, өзі жеткізіп апарып жеткізген дұрыс, потому что деген асығып жатады. Өзіңіз білесіз, таң атпай барлығы асығып жатқасын. Сол ең бірінші мақсат бізде мына пешеходпен бойынша, сосын екіншісі скутер бойынша. Скутерде қазір деген жас балдар ояққа деген білесіз, ол неге жатпайтын боласын, көп балаларына скутер алып береді. Ол балалар деген жасөспірім боласын, олар дұрыс айта алмайды. Сосын бізде ДТП бойынша да біраз тіркелген. Қоғам қауіпсіз емес, жүйткіп жүретін көлік, бұралқы иттер немесе балаға зиянын тигізуі ықтимал ересектер де бар. Осы орайда тәртіп сақшылары ата-аналарға балаларды жітіп, бақылауды сұрайды. Қайда, қашан, кіммен жүргенін тексеріп, қауіпсіздік шараларын жадына құйып отыру керектігін тағы бір мәрте ескертеді. Аумақта Есет Батыр тұрғындар қалашығында көптеген әр жақтан көшіп келген азаматтар. Олар деген ауылдан көбінесе негізі ауылдан келген азаматтар, потому что олар сол ауылда деген емін еркін жүріп үйреніп қалған. Сол себептен балдарын да осы жақта сөйтіп жіберіп қояды. Содан кейін 3-4 сағаттан кейін келмегенде бізге хабарласып, біз деген іздестіру шараларын жүргізіп, балаларын тауып беріп, қолдарына табыстап, ол азаматпен айтып түсіндіреміз, бұлай болмайды. Қала ондай көп қой, ондай случайлар деген соны түсіндіру жұмыстарымыз. Яғни ата аналарда жауап қатып жасөспірімді мысалы беймезгіл уақытта жіберіп қою, қадағалаусыз қалдыру, оларда жауап атанады да мысалы? Ол сағат 22:00-ден бастап, егер де кәмелет жасқа толмаған бала өзі жүрген болса, біздер 1342 баппен кәмелет жасқа толмаған инспекторлармен бірлесіп жүріп, олардың хаттамасын салып түсіндіру жұмыстары даже екінші рет қайталағанда сотқа да жолдап жатқандар көп. Мектептерде постоянно бізде лекция болады, мысалы ояқта ата-аналармен де лекция болады, айтамыз, ескертеміз, қандай іс-шаралар жүргізіліп жатқанын және де жол қауіпсіздігі дұрыстап жүру жолда. Ең салмаған бізде деген қазір факт сол скутермен жол жүру фактісі ол көп болатын, соны ескертіліп айтылып жатыр. Скутермен осы аумақта балалар жүреді да, олар үнемі ма, доставка ма, әлде өздері ата-аналары сыйлыққа тартқан? Иә, өздерінің ата-аналары алып берген, ондай ата-аналар да бар, баласының есік алдында деп ойлайтын шығар, ол постоянно есік алдында жүрмейді, олар көшеге шығып кетеді, анда шығып кетеді, сол салдарынан шығып кетеді. Бұл Есет Батыр тұрғын алабында орналасқан нөмірі 4-ші қалалық полиция бөлімі сервистік орталық биыл жазда ашылды. Қызметтің бірнеше түрі көрсетіледі. Есік кез келген азаматқа ашық, дейді тәртіп сақшылары. Бұл жерге участковый инспекторлар шілде айында көшіп келді. Бұрын 22-ші үй осы 2-ші микрорайонның Есет Батыр тұрғын алқабы 2-ші микрорайонның 22-ші домның подвалында отырды. Ол жерде шамалы қолайсыздау болды, участковый инспектор жұмыс жасауға біріншіден. Алпы бұл жерге әр барлық бағытта, мысалға миграция полиция бөліміне олар документируіне дейді, құжаттандыру, участковый полиция инспекторларынан барлық құқықтық кеңестер, немесе өздеріне қажетті ақпарат алу мақсатында келуге болады. Сосын жаңағыдай құқық бұзушыларды және жалып жасауға, басқа да көп деген жаңағыдай арыз шағымдармен немесе сұрақтармен барлық полиция қызметкеріне немесе одан да басқа қызметтерге тән кез келген сұрақтармен келіп, осында адамдар жаңағыдай сұраныстармен келуге болады. Иә, бұл жерге қазір заманауи сервисный модельдегі халыққа қызмет көрсетуге ыңғайлы қылып, және де мына жердегі орналасып соң
сосын мына осы экспо акиматымыз бар, жақын жерде барлығын қамтып, осы жерге, я, орталық қылып, осы жерге сервисный центр қылып, осы жерге осы опорный пункты, яғни учаскелік полиция бекетін бекітті. Қазіргі уақытта участковый инспекторында штат бойынша 10 участковый белгіленген, алайда лауазымдық бос орындар әлі жетпеуіне байланысты 5 қызметкер жұмыс жасауда. Тағы да қосымша қызметкерлер күтудеміз, тағайындалғандай осы жерге бекітіледі. Сонымен қатар осы жерде бізде миграция қызметкерлері отырады, кәмілетке толмағандар ісі жөніндегі қызметкерлері отырады, және де мына волонтерлар дейміз, сол волонтерларға арналған бөлмелеріміз бар осы жерде. Кез келгенде уақытта жаңағыдай біздерде оқыс оқиғалар көп болады, соның ішінде мысалы әйел адамдар және олардың балаларына тығыз сәйкес, сол балалармен кейде әйелдер жаңағыдай келіп қалған жағдайда балалар отыратын арнайы ана мен бала бөлмесін қамтыған. Және де бұл аймақта толықтай бейне бақылауға арнау жаңағыдай көру үшін бейне телевизорларды қазір орнатылған, соларды да осы опорныйдың ішінде участковыйлардың қызметіне ыңғайлы қылып істеп. Есет Батыр тұрғын алабында 4 мөлтек аудан бар, оған Қызылжар ауылының қос ауданын қосыңыз, участок Рауан мен Шығыс аудандарында қамтыйды. 85 мың халқы бар аумақта тәртіп сақшысы қат. Әзір 6 инспектор мұндағы қауіпсіздікті қамтамасыз етуге тырысып бағуда. Бала жоғалу, жол көлік оқиғасы да болып тұрады. Әйтсе де ең көп тараған қылмыс түрі велосипед ұрлығы. Біреудің подъезде тұрған велосипедін еш қаймықпастан қағып кетушілер азаяр емес. Бірақ қылмысқа жаза бар екенін ұмытпаған жөн, ұрыны бақылау камерасы арқылы ұстап жатырмыз дейді. Үйдің баласы шығып кетіп, ондай болады, кейде ойнап кешігіп қалады, я болмаса бір дуордан анасы қарап отырған бала келесі дуорға барып ойнап, анасы шамалы қобалжып полицияға звонды, бірақ келесі дуордан осылай тауып алып отқан кездер болады. Жаңағыдай құқық бұзушылыққа келетін болсақ, бұл жерде бұл микрорайон, жаңадан ашылған микрорайон. Былай қылмыстық ондай көп болып жатқан жоқ. Бұл жерде бізде алып аса бізде көп мән беретін нәрсеміз бұл подъезге велосипедтер қойып кету. Велосипедтерді подъезге қойып кетеді, оны арнайы қондырғылармен кілттемейді, не болмаса белгілі бір неге жаппайды. Участковый инспекторлар бірнеше ескертулер жасайды, тұрғындарға ескертеді, айтады, алайда тұрғындардың да жағдайын түсініп келетін болсақ, енді қоятын жерлер жоқ, этаж үй подъезге қойып кетеді, сол велосипедтерден алып кетеді. Кия болмаса су жердің ойнап жүрген балалар мініп кетеді, кейде бір жерге апарып қойып кетеді, я болмаса ұрлықпенен ұсталады. Біздің осы уақытқа дейін осы жыл басынан осы Есет Батыр алқабынан 14 осындай оқиға тіркелді велосипеді бойынша. Соның үшеуі ашылған жоқ, қалған барлығы ашылды. Қарашы, велосипедті қойма деп айтсам, мысалы әр подъезде қазір камера тұр, камера көмектеспей ма? Жоқ, біздерде мына бірінші микрорайон деген жеріміз бар ар жағымызда, ол сол маңдарда сол подъездерге сол қамтылмаған, сол жаңа айтылып отқан сол подъезде камерасы бар жерлерде жаңа айтып отқан қылмыстардың барлығы ашылды. Сол камераның арқасында көп жерлерде сол мына бірінші микрорайоннан басқа микрорайондардың барлығы подъездімен қамтылған. Сол себептен бірінші микрорайонға қазір сондай түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз подъездге камераны қою туралы. Алдау, арбау мен басқаның сеніміне кірудің шеберлері қаптаған заманда полицияның мәртебесіне нұқсан келтірушілер көп. Мәселен, өздерін тәртіп сақшысымен деп таныстырып, талайды сан соқтырып жатқандар жайлы ақпарат күнде естейміз. Полиция қызметкері міндетті түрде мөрі бар куәлігін көрсетеді сізге. Кеудесінде бейне жетоны да болады. Балаларын түнгі мезгілде сағат, әрине қазіргі уақытта күзгі мезгіл, сағат уже 9-дан кейін кеш батады, балаларды 18-ге толмаған балалардың барлығын үйде ұстаса, өздеріне одан кейін кішкентай балалардың барлығын мектепке ата-ана сопровождениемен апарса, себебі көп оқиғаларды естіп жатырмыз ғой жан жақтан, басқа өңірлерде қалай болып жатқан. Сол себептен сол ертіп апарып, ертіп әкелу практикасына қалдырмауымыз керек. Одан басқа жол жүру ережесі мына дорларда,
көп қабатты үйлердің арасында соның ішінде жүрген кезде жағында жүру ережесін сақтап, жылдамдықты асырмай, өткені кез келген уақытта балалар ойнап алдынан шығып қалуы мүмкін деген сияқты қауіпті алдын ала ескеріп, сөйтіп жүруін талап етеміз халықтан. Сосын жаңағыдай подъездерде велосипедтерін, ертең қысқа таман шаналарын шығарып қояды, солардың барлығын белгілі бір қоймаларға, орындарға, балкондарға орналастырса, ұрлық аз болар еді. Полицияға деген сенімшілік төмендемес еді, егер ұрлық сол. Өмір адам баласына берілген басты құндылық. Бұрынғы аталарымыз өзінің мал мүлкін хәм өмір ғұмырын аманат деп білген. Перзентіңіз де сізге аманат екенін естен шығармаңыз. Қауіпсіздік ережелерін сақтап сақ жүрсеңіз, аман боласыз дейді тәртіп сақшылары.